Әлемде соңғы 20 жылда клеткалық және молекулалық деңгейде генетикалық зерттеулер өте қарқынды жүріп жатыр. Адамның геномы құрылымын толық анықтау дүниежүзілік медицина үшін маңызды кезең болды. Әртүрлі организмдердегі көптеген гендер белгіленді. Тұқым қуалайтын ауруларға және қатерлі ісікке генетикалық негізді түсінуде маңызды нәтижелерге қол жеткізілді. Міне осы геноммен қоршаған ортаның өзара байланысының молекулалық механизмдерін, генетикалық токсикологияны, молекулалық медицинаның және өсімдіктер биотехнологиясының дамуындағы басқа да көкейкесті мәселелерді Евразия ұлттық университетінің клеткалық биология және биотехнология институты зерттейді. Клеткалық биология, биотехнология институты Евразия ұлттық университетінде 2010 жылы күзде ашылды. Ол ашылғанда жаңағы ғылыми зерттеу орталықтар өз университетте көп, 30-дай ғылыми зерттеу орталық бар, соның бірі болып қана. Ол деген сол жаңағы осы ғылыми салада жұмыс істеп жүрген жаңағы үлкені бар, кішісі бар, барлық жастарды барлығын біріктіріп, сол бір бағытта жұмыс істеуге бейімделген ұжым болды. Клеткалық биология және биотехнология институты құрамында төмендегідей зертханалар жұмыс істейді. Молекулалық генетика зертханасы, биотехнология зертханасы, өсімдіктер биохимиясы мен физиологиясы зертханасы. Өзім мен молекулалық генетика деген лаборатория аштымда. Мен бірге қатар кафедра басқарып жүрген жас жігіт Рустем Омаров, ол биотехнология кафедрасы, содан кейін Берікбай Әліқұлов деген ғалым бар, ол өсімдіктер физиологиясы, биохимия деген үш лаборатория құрылды. Ол құрылғанда біз сол қаржыны жаңағы өзіміз грант жазып, соған мемлекеттен, министрліктен қаржы алып, содан кейін жұмыстарды жүргіздік. Бұл Қазақстанды былай қойғанда бүкіл Орта Азия аймағы бойынша сынау 1987 жылдары немістің әйгілі Гумбольдт стипендиясын ең алғаш болып алған қазақ ғалымы Рахметқажы Берсінбай. Қазақстан Республикасының ұлттық ғылыми академиясының академигі, профессордың молекулалық генетика саласына қосқан үлесі де ауқымды. Бүгінде Евразия ұлттық университетіндегі жалпы биология және геномика кафедрасын басқарып қана қоймай, оқу орнының қабырғасында клеткалық биология және биотехнология институтының іргетасын қалауға атсалысты. Ғылыми орталықтың тасын өрге домалатқан ғалым. Қазір жалпы мемлекет бағдарламада 10 университет ғылыми зерттеу университеттер болу керек. Соның біреуі осы Евразия университеті. Ауыл енді егер мынандай ғылымға көңіл бөлмесе қалай болады? Ғылымның ең жаңағы ғылымды жасайтын кімдер? Жастар, жас ғалымдар. Сол үшін жастарды біз жаңағы үлкен деңгейде шетелдің дәрмелерін көрсін деп, содан кейін өзімізде де жаңа істеліп жатқан жұмыстарды білсін деп, соның барлығын түрлі-түрлі стажировкадан өткізіп, сол шетелдің ғалымдарын шақырып, оларды жіберіп, сондай жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Ғылыми зерттеу институтында ағуыз биосинтезін реттеуге қатысатын МТОР сигналдық жүйесін зерттеуге, әртүрлі факторлардың адам геніне әсерін бағалауға, тұқым қуалайтын аурулардың генетикалық негізін анықтауға, бағдарлы клеткалық өлімінің, яғни апоптоз реттелу механизмін, өсімдіктердегі тотықтырғыштар күйзелісінің молекулалық негізін зерттеуге баса назар аударылып отыр. Әр адамның өзіне сай дәрі болу керек. Өзіне ғана. А сол үшін ол жаңағы молекулалық деңгейде оның бұқым өзінің құрылысын білу керек. Сол қазір ғылыми үлкен жетістіктерді пайдаланып, соны сол бағытта да біз жұмыс істеп жатырмыз. Институттың молекулалық генетика зертханасында Рахметқажы Іскендірұлының жетекшілігімен Семей ядролық полигонындағы радиациялық жарылыстардың трансгенерациялық әсерін, радиацияға байланысты генетикалық қатерін анықтау жөнінде зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Алғаш рет бұл аймақтағы тұрғындардың үш ұрпағындағы гендер және хромосомдар мутацияларының жиілігі жөнінде мәліметтер жиналды. Осы тұрғыда ДНК репарациялары мен гендердің полиморфизмі алғаш рет зерттеліп, қорытындылар шетелдердің жетекші журналдарында жарияланған. Сондай-ақ бронхиалды астмаға байланысты гендердің полиморфизмін зерттеу жұмыстары белсенді түрде жүргізіліп отыр. Бронхиалды астмаға біздің жаңа гендердің, олардың
анықтайтын қандай гендер бар екен. Оның қандай қоршаған ортаға байланысы бар деп осы үлкен бір проект жасап, сол проектпен жұмыс деп, соның қорытындысын жаңағы мынау медицина ғылыми қызметкерлерінің арналы методикалық нұсқау. Содан кейін соны қалай зерттейтін, соны біз жасап дайындап бердік. Бұл радонға байланысты біз мынау өкпенің ісігін қазір зерттеп жатырмыз. Ғылыми зерттеу институтының молекулалық генетика зертханасында докторанттар мен магистранттар ғылыми жұмыстарымен айналысып, шет елдердің іргелі ғылыми орталықтарында тәжірибе жинақтап келіп жатқан жайлары бар. Мәселен, мұндағы ғылыми қызметкерлер МТОР сигналдық жүйесінің транскрипция, пролиферация, күйзеліске реакция, ағу синтезі сияқты клеткалық үрдістердің реттелуіндегі рөлін, онкология аурулары сияқты жүйелерді зерттеуге, ген тізбектеріндегі өзгешеліктерді анықтауға күш салады. Под руководством Рахмет Хажы Ескендеровича. Рахмет Хажы Ескендеровының жетекшілігімен біз өсімдіктердің сигналды жүйелер аумағында, яғни шөлге төзімді өсімдіктерді көбейтудің жолдарын зерттеп жатырмыз. Бұл зерттеу жұмыстарының маңызы еліміздегі экологиялық апатты аймақ саналатын Арал теңіз аймағындағы топырақты тұздан арылтудың бірден бір жолы болып табылады. Әр осындағы ғылыми қызметкердің, магистранттардың, докторанттардың өзінің жеке зерттеулері, өздерінің жеке ғылыми бағыттары болады. Сондықтан енді мен өзімнің бағытыма тоқталатын болсам, менде өсімдіктерден жаңағы дәстүрлі әдіспен ДНК-ны бөліп алып, оның ерекшеліктеріне тоқталу, және де плойдтық деңгейлерін анықтап, жаңағы әрбір сатысын жүргізіп, FLP әдістерін жүргізіп, онда менгере отырып, олардың сатыларына тоқталып, яғни рестрикциялау, лигерлеу, преамфликация және селективті амфликация деген жеке-жеке жаңағыдай сатыларына тоқтала отырып жүргізу. Институттың биотехнология зертханасында өсімдіктер мен вирустардың өзара әсерінің молекулалық негізі саласындағы қолданбалы зерттеулер жүргізілуде. Онда генетикалық, молекулалық, биологиялық және биохимиялық әдістер кең көлемде қолданылады. Өсімдіктер мен жұмыс жүргізген уақытта біз ең бірінші оларды молекулярлық деңгейде, яғни олардың арасындағы вирус және өсімдіктердің арасындағы механизмдерді зерттейміз. Біздің соның ішінде молекулярлық деңгейде зерттейміз. Қазіргі кезде жүргізіліп жатырған жұмыстарды айтатын болсақ, ферменттермен жұмыс жасаймыз. Яғни біз білеміз, иә, адамдардың организмі секілді өсімдіктер организмі, яғни гормондардан тұрады. Кез келген патоген өсімдіктерге әсер еткен уақытта олар ең бірінші гормондарға әсер етеді, яғни ферменттерге әсер етеді, ағуыздарға әсер етеді. Сол альдегид оксидаза және каталаза деген сияқты ферменттерді зерттеп жатырмыз қазіргі кезде. Біздің лабораторияның негізгі мақсаты осындай өсімдіктердің қорғаныш механизмін, яғни күреш жолдарын табу. Ал екінші мақсатымыз біздің болашақтағы, яғни арманымыз деп айтуымызға болады. Осы өсімдіктер лабораториясында қазір кезде жұмыс жүргізіп отырған ғылыми қызметкерлермен бірге трансгенді өсімдіктерді жасау болып табылады. Патогенезде вирустық супрессор ағуызы негізгі рөл атқарады. Вирустық супрессор ағуызының құрылымдық ерекшелігі оның микро-РНК компонентімен өзара әрекеттесуіне мүмкіндік береді. Микро-РНК компонентінің биохимиялық, молекулалық элементтерін оның вирустық супрессор ағуызымен әрекеттесуін және қорғаныштық реакциясын қалыптастыратын ағуыздар сәйкестілігін зерттеу болашақта вирустық аурулармен күресуде тиімді стратегия жасауға мүмкіндік береді. Жоғарыда айтылып кеткендей, жалпы біздің жұмысымыздың мақсаты ол өсімдіктер және вирустармен жұмыс жүргізіп жатырмыз да. Енді оның зертханалық деңгейдегі жүргізілетін жұмыстарын айтатын болсақ, біз көбінесе үлгілік өсімдіктерді аламыз. Үлгілік өсімдіктер ретінде біз никотиана бентамиана өсімдігімен жұмыс жасаймыз, сонымен қатар никотиана табакум өсімдіктерімен жұмыс жүргіземіз. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы өсімдіктері болғандықтан біз қызанақ өсімдіктерімен де жұмыс жасаймыз. Жалпы жұмыс қалай басталады? Біз өсімдіктерді өсіреміз, олар бір айға жеткен уақытта, бір ай өткенде, біз ол өсімдіктерді вирустармен зақымдаймыз. Біз соның ішінде TBSV вирусымен жұмыс жүргіземіз, яғни оның бірнеше мутанттары бар. Сол мутанттармен барлығымен өсімдіктерді зақымдаймыз. Сосын, яғни біз алдымызға жоспар құрамыз. Яғни 7 күннен кейін, 14 күннен кейін ол өсімдіктерде әртүрлі процесс болады. Мен жоғарыда айтып кеткенде, олар ферменттерге әсер етеді, молекулалық деңгейде. Осыларды біз жүргізу үшін біз тәжірибелік жұмыстарды атқарамыз.
Өсімдіктер биохимиясы мен физиологиясы зертханасына биология ғылымдарының кандидаты доцент Зерекбай Әліқұлов жетекшілік етеді. Мұнда ғылыми зерттеу жұмыстары тотықтырғыштық күйзеліс кезіндегі ферменттер жинақтаушы молибден белсенділігін, галафит тобының праймингіне молибденнің әсерін, өсімдіктердің алуан түрлілігін қорғау мен сақтауды зерттеуге, құрғақшылықпен күресудегі тиімділігін арттыруға бағытталған. Эрозия мен тұздану топырақтың құнарсызданып жойылуына әсер етеді. Дүниежүзі бойынша 1,5 миллиард гектар жер шөлейттену қауіпінде болса, жалпы жер көлемінің үштен бірінен жарты бөлігіне дейін шөлейттену салдарынан өзінің құнарлылығын жоғалтқан. Қазақстандағы Арал теңізі жағалауы мақта мен күрішті жоғары мөлшерде суарудан зардап шегуде. Арал теңізіне құятын тармақтар соның салдарынан жартысынан астам су мөлшерін жоғалтқан. Біздің негізгі осынға дейін жүргізген жұмысымыз бағыты бұл өсімдіктерден дәрілік заттарды өндіру жолдары, ғылыми жолдары, сосын кейін сол кейбір өсімдіктерді жаңағы қоршаған ортаны тазалау. Оның ішіндегі әсіресе мына галафит өсімдіктер деген бар, олар мына тұзды жақсы көретін өсімдіктер. Тұзды жақсы көретін, мысалы бізде Арал теңізі өңірі бар ғой. Сөйірді оның жаңағы қазіргі апатты елдің бәрі біледі. Жаңағы Сырдарияның, Амударияның суларының азайғандықтан ол жердегі топырақтағы тұздың мөлшері өте жоғары болып кеткен. Сондықтан ол жерде бұрын кәні қалып жағдайда жаңағы ауыл шаруашылық дақылдарын егетін болсақ, қазір ол дақылдар өзі өнбейді. Себеп тұздың мөлшері көбейіп кеткен. Соны тазалаудың ең бір жақсы жолы жаңағы галафитті тұзда топырақты жақсы өсетін галафиттерді пайдалану. Галафиттердің ең бір ерекше қасиеті ол тұзда өсіп, топырақты тек қана жақсы өсіп қоймайды, сонымен қатар ол тұздағы топырақты өзінің бойына жинап алады. Халық біледі, жаңа галафиттер өте сирек өседі, себебі оны дәні жақсы өнбейді. Ал енді оны егер тығыз өндіре алатын болсақ, ол тығыз өнетін болса топырақта, ол тез топырақтан тұзды тазалап шығады. Сондықтан біздің жаңағы алдағы мақсатымыз сол галафиттердің дәндерін қалайда жаңағы тұзды ортада өндіру. Ол үшін бізде қазір тапқан бір әдістеріміз бар. Сондай-ақ Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетіндегі цитология және гистология лабораториясында да студенттер мен магистранттар, докторанттарға ғылыммен айналысуға бар жағдай жасалған. Мұнда монитор экранына шығаратын бинокулярлы микроскоп жай көзге көрінбейтін нысандардың құрылымдық бөліктерінің бірнеше есе үлкейтілген кескінін алатын оптикалық микроскоп, ой әрекеті негізінде бас миының импульстарын зерттейтін электроаркулография құралы, көру анализін зерттейтін құрылғылар сияқты тағы да басқа жабдықтар бар. Бұл цитология және гистология зертханасы. Бұл зертханада жасуша мен ұлпалының құлыптық, функционалдық және өзгерістік әдістерін микроскоп арқылы анықтайды. Сол анықтама жұмыстары ғылыми ретінде өткізіледі. Және бұл лабораторияда біздің студенттер зертханық жұмыстарын өткізеді. Жалпы осы бинокулярлық микроскоп арқылы экранға шығару препарат дайындау барысында кейіннен экранға шығарып, оны біз экраннан жасушаны көргеннен кейін оны құрылымдық деңгейін анықтап, ол жерде керек нәрсені белгілеп, қай жерде қателік болғанын, қай жерде ауытқу бар екенін анықтап, анализдеу арқылы біз өзіміздің жұмысымызды алға жылжытуға және оны жетілдіруге, оны баптауға мүмкіндік аламыз. Алға қойған мақсатымыз жалпы клетка жасушалық ұлпалық деңгейдегі өзгерістерді анықтау, оған сипаттама беру, оның неге ондай қателіктерге ұшырағандығын көрсету, сонысын және оны шешу жолдарын тауып көрсету, анықтау болып отыр. Клеткалық биология және биотехнология ғылыми зерттеу институтында алыс және жақын шетелдердің ондаған жоғары оқу орындарымен және ғылыми зерттеу зертханаларымен халықаралық байланыстар орнатылған. Сыртқы және ішкі академиялық мобильдікке байланысты магистранттардың 40% шетел жоғары оқу орындарында ізденістен өтсе, докторанттардың 100% шетелдің ғылыми зерттеу орталықтарына тәжірибеден өтуге жіберіледі. Өз саламды мен жақсы көремін, өте қызық деп ойлаймын, өйткені тіршілік құбылыстарын, тірі организмдерде жүретін құбылыстарды зерттейді. Жалпы менің мақсатым
бұл Қазақстан ғылымын жаңа бір деңгейге көтеру. Менің ойымша, менің жеке пікірім бойынша, біздің жастар өте дарынды, талантты, және де бізде бұрынғы Совет одағынан қалған және қазіргі формациядағы жаңа ғалымдар бар. Біздің жетекшілеріміз үлкен рөл атқарады, бізге көп көмек жасайды. И менің ойымша, біздің потенциалымыз бар. Ал егер де біз потенциалымыз жоғары, арғарай оны жетілдірсек, және де арғарай біз конкурент бәсекелестікке түсе аламыз басқа мемлекеттермен, біздің санымыз бен емес, біз сапамыз бен жеңуіміз керек. Италияға шақыру бойынша барайын деп отырмын, және де осы бірнеше ғылыми зерттеу стажировкасында біз осы микроРНК-ға байланысты және рак ауруларын туындауына байланысты зерттеулер жүргізейін деп отырмыз. Төрткіл әлемді төңкеріп жүретінде соның өңін кіргізетінде осы ғалымдар. Ал академик Берсінбай мамандығын жанындай сүйетін өз ісінің білгірі. Бүгінде қазақ ғалымын әлемнің алдыңғы қатарлы елдерінің ғылыми қауымдастығы тегіс мойындайды. Оған профессордың АқШ, Жапония, Ұлыбритания, Германия, Италия, Қытай және басқа да елдердегі ірі халықаралық симпозиумдар мен конференцияларда ғылыми баяндамалар жасағаны дәлел. Мәселен, өндірісі мен ғылымы оқ бойы озық тұрған күншығыс елінің жас ғалымдары мен студенттері қазақ ғалымының дәрісін тыңдайды. Жапониядағы биомедициналық инновация ұлттық институтының құрметті профессоры, Ұлыбритания Корольдік қоғамының Капиц атындағы халықаралық сыйлығының иегері, қазақ, орыс, ағылшын тілдеріндегі көптеген ғылыми монографиялар мен оқулықтардың авторы. Өмір туралы ғылым бағыты бойынша Қазақстан Республикасы ұлттық ғылыми кеңесінің төрағасы. Қазақстан ғылымы мен білімінің даму жолында талай абыройлы қызметтерді атқарып, бүгінде 70 талқымда қалып отырған академиктің жеткен жетістігі оның талай жылғы қажырлы еңбегінің өлшеуі. 75-ші жылы Қазақ ұлттық университетінде, Новосибирск университетін бітіріп, сол жерде кандидаттық жұмысты қорғап, сол жерге мұғалім болып келдім. Сонда бір үлкен ғалым жұмыс істеді. Надежда Львовна Удольский деген кісі. Ұлттық ғылым академиясының корреспондент мүшесі. Сол кезде отырып жаңағы лабораторияға келгенде маған айтады: «Айналайын рахмет қажы, мен үлкен жетістіктерге жеттім, білесің, сен мынау Ленин орденін алдың, член корреспондент деген атағым бар. Осының барлығын саған берейін, сен маған жасыңды бер», дейді. Соны қазір өзім ойлаймын жаңағы. Ол кісі неге мен соны айтты екен деп, сонда қазір мен түсіндім ол кісінің айтқанын. Неге десең, өмірде жаңағы мен бірдемеге жеттім, үлкен жетістіктерге жеттім деп айту өте қиын. Тіпті мынау өмірдің ғылым саласында особенностін іші жаңағы, қазір мен енді жаңағыдан осы ғылымға кіріп келдім бе деген өзің кезде ойлар мені мазалайды. Ал іргелі шаңырақтың шырағы болып отырған ғалымның зайыбы отағасы жайлы не айтады? Қандай қасиеттеріне сүйсінеді? Біздің күміс тойымыз болған, енді алда алтын той бар, Алла соны тойлауға жазсын. Енді ердің ісі түзде дейді ғой, сондықтан мен әрдайым оны қолдап отырам. Біз балаларымызды биология саласына бермедік, дегенмен Ахметжанның артынан ерген жолын жалғастыра шәкірттері өте көп. Олардың алды шетелде осы ғылым саласында үлкен жетістіктерге жетіп жүр. Лайым солай болғай. Бір айта кетерлігі, Рахмет оқушыларының қай-қайсысын болмасын, шетелге көрсін, үйренсін деп қайткен күнде де жіберуге тырысады. Тіпті өзге мемлекеттерде өтіп жатқан ғылыми конференциялар мен жиындарда ғалымдармен танысып, байланыс ұстап, студенттерді солай қарай бағыттайды. Енді онсыз қалай жастарға өмірлік бағыт беру керек қой? Дамыған ел ғана өркениетке жете алады. Қазіргі шоу-бизнес өкілдерінің дәурені жүріп тұрған қазақ қоғамында аты мәшһүр бола қоймаса да, шетелдің Нобель сыйлығының лауреаттары мойындаған Рахметқажы Берсінбайдың қазақ ғылым үшін жасаған шарапатты қадамдары ғылым қуған талай отандастың қадамына жол ашар анық. Ал академик дайындап жатқан студенттер мен жас ғалымдардың арасынан Нобель сыйлығына қол жеткізгендер шықса, құба құп.